Қытай Халық Республикасының төрағасы Син Цзиньпин мен Польша президенті Анджей Дуда Бейжіңдегі халық жиналыстары үйінде келіссөз жүргізді. Онда Қытай басшысы Қытай-Польша қарым-қатынасы, әсіресе 8 жыл бұрын жан-жақты стратегиялық серіктестік орнағаннан бері тұрақты түрде дамып келетінін атап өтті. Қытай Халық Республикасының төрағасы екі тарапты да құрмет, теңдік, өзара тиімді ынтымақтастықты сақтауға шақырды. Ол Қытай-Поляк үкіметаралық ынтымақтастық комитеті қызметінің белдеу және жол бастамасын. Атап айтқанда, Қытай Еуропа темір жол сияқты ірі жобаларды үйлестіру мен ілгерілетуді күшейтуде маңызды рөл атқаратындығын атап өтті. Син Цзиньпин, Бейжің жоғары сапалы поляк ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізуді және екіжақты инвестицияларды кеңейтуді құптап, үнемі қолдау көрсетеді деп сендірді. Ол сондай-ақ Варшаваны сауда, ауыл шаруашылығы, цифрлық экономика, жасыл өнеркәсіп және таза энергетика саласындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға шақырды. Сонымен қатар Син Цзиньпин Қытай, Польша азаматтары үшін бір жақты 15 күндік визасыз режим енгізілгенін жариялады. Өз кезегінде президент Дуда белдеу және жол бастамасы елдегі инфрақұрылымның дамуына және экономикалық өсуге ықпал ете отырып, жалпы Польшаның дамуына жаңа мүмкіндіктер ашатынын атап өтті. Ол Польша Қытайдың тарихы мен мәдениетін, сондай-ақ оның жаһандық бейбітшілік пен әлемдік дамуға қосқан үлесін жоғары бағалайтынын мәлімдеді. Дуда сонымен қатар Польша бір Қытай принципін ұстанатынын және Қытаймен әрқашан жоғары ынтымақтастықты дамытуға ұмтылатынын атап өтті. Бұдан бөлек тараптар Украина дағдарысын да талқылады. Келіссөздерден кейін екі мемлекет басшылары ынтымақтастық туралы бірқатар құжаттарға қол қою рәсіміне қатысты. Дүниежүзілік экономикалық форум немесе жазғы Давос деп аталатын жаңа әлемдік көшбасшылардың 15-ші жыл сайынғы форумы 25-ші және 26-ші маусым аралығында Қытайдың солтүстік шығысындағы Ляонин провинциясының Далянь қаласында өтеді. Іс шараға әлемнің 80 елі мен аймағынан 1600-ден астам бизнес, билік және халықаралық ұйымдардың өкілдері жиналады. Биылғы кездесудің басты тақырыбы экология. Күн тәртібі энергия үнемдеу және көмір қышқыл газының шығарындыларын азайту мәселесі болмақ. Әлемдік іс-шара қарсаңында Далянь қаласындағы Чоу-Джи-Ци халықаралық әуежайы форумға қатысушылар үшін шекара бақылауынан өту рәсімін жеңілдетті. Біз арнайы иммиграциялық инспекция тобын құрдық. Қызметкерлеріміз чартерлық ұшақтарды, бизнес джеттерді және жүк ұшақтарын қоса алғанда әуе кемелерінің барлық түрлеріне кедендік бақылау мен өткізу бекеттері жеңілдетілген режимде қызмет көрсетеді. Бұдан бөлек кедендік рәсімдеуді жеңілдету үшін жеке жоспарлар әзірледік. 2024 жылдың алғашқы 5 айында Қытайда нақты пайдаланылған тікелей шетелдік инвестициялардың көлемі 412,5 миллиард юань, немесе шамамен 58 миллиард долларды құрады. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының коммерция министрлігі хабарлады. Айта кетейін, бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 28,2% аз. Бұл ретте есептік кезеңде Қытайда шетелдік инвестициялар бар жаңа 21764 кәсіпорын құрылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 17% артық. Мәліметтерге сәйкес, зияткерлік тұтыну техникасы мен кәсіби техникалық қызмет көрсетуге шетелдік инвестициялар ағыны айтарлықтай өскен. Өңдеу секторына да биыл өткен жылмен салыстырғанда шетелден инвестиция көбірек құйылған. Германия мен Сингапур қытайлық кәсіпорындарға тікелей инвестиция көлемін сәйкесінше 24,2% және 16,2% арттырды. Белдеу және жол бастамасы Қытай арқылы оңтүстік шығыс Азия мен Еуропа елдері арасында жаңа байланыстар қалыптастыруда. Осындай жобалардың бірі Қытайдың батысындағы аймақтар мен АСЕАН елдері бірлесіп салған жаңа халықаралық құрлық теңіз сауда дәлізі. Қытайдың оңтүстік батысындағы Чунсин қаласы, жүк операциялық орталығы және жаңа халықаралық құрлық теңіз сауда дәлізінің маңызды көлік торабы саналады. Жоба 2017 жылы солтүстік жібек жолының экономикалық белдеуін, атап айтқанда Қытай-Еуропа теміржол экспресін оңтүстік шығыс және оңтүстік батыс Азия елдері мен аймақтарын қамтитын оңтүстік теңіз жібек жолымен байланыстыра отырып іске қосылды. Гойюань портымен бірге Янцзы өзенінде Еуропа мен Азия арасындағы сауда-экономикалық байланысқа ықпал ететін кешенді логистикалық арна құрылды.
Бұл маршруттың ашылуы оңтүстіктен солтүстікке және батысқа қарай аймақтық байланыстарды жеңілдетеді. Чунсиндегі автомобиль өндірушілер енді өз өнімдерін тек Еуропа елдеріне ғана емес, сонымен қатар Орталық Азия елдеріне және оңтүстік-шығыс Азия мемлекеттері қауымдастығына еркін сата алады. Сонымен қатар Қытайға қайтар жолда Еуропа елдеріне азық-түлік өнімдері, сондай-ақ осы елдерден жаңа піскен жемістер мен дәнді дақылдар әкелінеді. Қытайдың ең ірі Гойюань өзен портында жаңа халықаралық сауда дәлізі арқылы экспортқа шығаруға дайын жаңа қытайлық Чаңян автомобильдері жинақталып тұр. Биылғы жылдың 1-90-да Чаңян Automobile компаниясының шетелдік сатылымы 109 мың көлікке жетті. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 80% артық. Жаңа құрлық теңіз дәлізінің ашылуы біздің компаниямызды халықаралық нарықта ілгерілетуге және кеңейтуге көп көмектесті. Автокөлік бөлшектерін экспорттауды да осы дәліз бойынша іске асырамыз. Арнайы пойыздармен жылдық жеткізілім көлемі 600 мың контейнерге дейін жетеді деп күтілуде. Жаңа маршруттың қызығын тағы бір чунсиндік компания көріп отыр. Ол жаңа материалдар технологиясын дамытумен және өндірумен айналысады. Ол сондай-ақ өз бизнесін осы бағыт арқылы жаһандық деңгейге көтере алды. Бұрынғы су жолымен салыстырғанда жаңа дәліз жолды қысқартуға және шамамен тасымал кезінде 10 күн уақытын үнемдеуге мүмкіндік береді. Осылайша тауарды жеткізу бойынша біз әлемде бірінші орынға шықтық. Сонымен қатар жаңа дәліз Азия тынық мұхиты мен АСЕАН елдерінен химиялық өнімдерді, жемістер мен дәнді дақылдарды бірнеше күн ішінде Қытай нарығына жеткізуге мүмкіндік береді. 2023 жылы дәліз бойынша тасымалдау көлемі өткен жылмен салыстырғанда 21%-ға ұлғайды. Тасымалданатын тауар атауы мыңнан асты. Бұл көрсеткіш 2017 жылы 50 ғана болатын. Жаңа сауда дәлізі Қытаймен осы бағыттың бойында орналасқан елдерге жаңа нарықтарға шығуға үлкен мүмкіндік берді. Ол Қытаймен АСЕАН елдері арасындағы сауда байланыстары мен өнеркәсіптік серіктестікті нығайтты. Осылайша 7 жыл ішінде жаңа халықаралық құрлық теңіз сауда дәлізі Қытайдың батыс провинциялары мен аймақтарына әлемдік нарықтармен тығыз байланыс орнатуға мүмкіндік берді. Қытайдың Сучжун 36-1 мұнай кен орнында шикі мұнай өндірудің жалпы көлемі 100 миллион тоннадан асты. Бұл туралы Қытай ұлттық офшорлық мұнай корпорациясы хабарлады. Бұл өндірістің осындай көрсеткіштері бар әлемдегі алғашқы қайраңдағы кен орны. Естеріңізге сала кетейін, Сучжун 36-1 Бохай шығанағының солтүстік бөлігінде орналасқан. Ол 1993 жылы іске қосылған Қытайдағы ең ірі офшорлық мұнай кен орны. Оның ең жоғары өндіру көлемі жылына 5 миллион тоннаны құрайды. Қытайдың ерекше әкімшілік аймағы Сянгань әлемдік рейтингте 2 сатыға көтеріліп, жаһандық бәсекеге қабілеттілік деңгейі бойынша 5-ші орынға ие болды. Бұл туралы аймақ билігі хабарлады. Айта кетейін, бәсекеге қабілеттілік туралы жыл сайынғы есепті Швейцарияда орналасқан Халықаралық менеджментті дамыту институты шығарады. Ол әр түрлі аспектілерді бағалайтын 340 критерий негізінде 63 ел мен аймақтың көрсеткіштерін анықтайды. Биылғы қорытынды бойынша Сянгань бизнес пен инфрақұрылымның тиімділігі бойынша әлемдегі алғашқы ондыққа кірді. Ол сондай-ақ жергілікті әкімшіліктің тиімділігі бойынша көшбасшылар үштігіне енді. Қазіргі уақытта Қытайда жасанды интеллект саласында жұмыс істейтін 4,5 мыңнан астам компания тіркелген. Бұл саладағы осындай көрсеткіштердің дамуына Қытай Халық Республикасының өнеркәсіп және ақпараттандыру министрінің орынбасары Шан Чунде назар аударып мәлімдеме жасады. 2024 жылы Тяньзин қаласында өткен дүниежүзілік зияткерлік экспоның ашылу салтанатында ол елде ұлттық деңгейде зияткерлік өндірісі бар 421 демонстрациялық зауыт және 10 мыңнан астам провинциялық деңгейдегі цифрлық цехтар мен зияткерлік фабрикалар салынғанын хабарлады. Ресми мәліметтерге сәйкес 2023 жылы Қытайдағы негізгі салалардың жиынтық көлемі 578 миллиард юаньнан асып, жылдық көрсеткіште 13,9%-ға өсті. Биылғы дүниежүзілік зияткерлік экспо маусымның 23-іне дейін жалғасты. Аумағы 100 мың шаршы метр болған көрме аймағында жасанды интеллект, сондай-ақ ақылды көлік құралдары мен робототехникаға арналған тақырыптық секциялар болды.
Қытайдың Чунцин қаласында белдеу және жол бастама саясында екінші халықаралық кәсіби шеберлік байқауының салтанатты ашылу рәсімі өтті. Ашылу салтанатына қазылар алқасының мүшелері, сарапшылар, байқауға қатысушылар, бұқаралық ақпарат құралдары, билік және бизнес өкілдері, сондай-ақ еріктілер қатысты. Биылғы іс-шара жұмысшы мамандықтар саласындағы даму мен ынтымақтастыққа арналған. Аталған байқаудың ауқымы үлкен. Оған 61 ел мен аймақтан 590 білікті маман, 183 судья және 30 аудармашы қатысуда. Жас мамандар цифрлық маркетингтен бастап шаш алу өнеріне дейін 18 санат бойынша бақ сынайды. Жарысқа қатысушылардың орташа жасы 22-ні құраса, ең жасы 15-те. Ол робототехника саласында өнер көрсетеді. Айта кетейін, екінші халықаралық кәсіби шеберлік байқауы 26 маусымға дейін болады. Өткен жұма күні Қорғас шекара бекеті арқылы Қытайда өтетін Қытай-Еуразия 8-ші экспо көрмесінің тауарлары мен экспонаттарының бірінші партиясы жеткізілді. Жалпы салмағы 10 тоннадан асатын жүктің құны 48 мың доллардан асады. Онда негізінен Қырғызстанда жасалған бал мен кептірілген жемістер. Айта кетейін, Қытай-Еуразия 8-ші экспо көрмесі 26 мен 30 маусым аралығында Қытайдың солтүстік батысындағы Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданында өтеді. Іс-шара сауда экономикалық ынтымақтастықты дамыту, гуманитарлық байланыстарды нығайту және Қытай мен Еуразия елдер арасындағы белдеу және жол аясындағы қарым-қатынасты ілгерілету үшін платформа ретінде қызмет етеді. Биылғы Қытай-Еуразия экспосына әлемнің 50 елі мен өңірінен, сондай-ақ мыңнан астам қытайлық кәсіпорындар мен ұйымдардың өкілдері қатысады. Көрмеге дайындық кезінде Үрімші кеден қызметі шараға қатысушылар үшін арнайы терезе ашты. Сондай-ақ шетелдік қатысушылар үшін тауарларды рәсімдеудің жеңілдетілген және жеделдетілген нұсқасы әзірленді. Қытай Еуразия 8-ші экспо көрмесіне арналған экспонаттар мен тауарлар Үрімшіге құрлық, теңіз, әуе және басқа да көлік түрлерімен жеткізіледі. Біз арнайы дәліз құрдық. Ол арқылы тауарларды кедендік рәсімдеудің толық процесін онлайн өтуге болады. Бұл уақытта айтарлықтай үнемдейді. Биыл көрмеге қойылатын заттар саны едәуір өсті, ал экспонаттардың сапасы айтарлықтай жақсарды. Қытай Еуразия экспо платформасы келушілерді тауарлардың көп түрімен қуантуда, сондай-ақ біздің өнімдеріміздің халықаралық нарыққа шығуына ықпал етеді. Осылайша Қытайдың халықаралық аренадағы имиджін нығайта түседі. Шанхайда 26-ші халықаралық Шанхай кинофестивалінің қатысушыларын алтын кубок пен марапаттау рәсімі өтті. Байқаудың қорытындысы бойынша үздік фильм номинациясын қазақстандық режиссер Данияр Саламаттың «Талақ» картинасы жеңіп алса, үздік актриса атағы осы фильмде басты рөлді сомдаған Амира Омароваға берілді. Бұл керемет мереке болды. Мен өте қуаныштымын. Осы бағалы әрі құнды марапатты жеңіп алу біз үшін үлкен бақыт. Барлығына көп рахмет. Бұдан бөлек байқауда «Менің ауламдағы қар» фильмін түсірген Бакур Бакурадзе үздік режиссер деп танылды. Ал үздік актер сыйлығын қытайлық Хуан Сяомин жеңіп алды. Шанхай шынымен керемет ғажайып қала. Мұнда армандар орындалады. Мен өте бақыттымын. Бүгінгі расымен есте қалар ғажайып күн болды. Ал қазылар алқасының гран-при аргентиналық режиссер Мариана Гонсалестің «Ересек» фильміне берілді. Айта кетейін, биылғы байқауға 105 ел мен аймақтан 3700-ден астам өтінім түскен. Іріктеу кезеңінің қорытындысы бойынша 29 ел мен аймақтан 50 фильм 5 номинация бойынша алтын кубок жүлдесіне үміткер болды. Шанхай кинофестивалі 1993 жылдан бері тұрақты түрде өткізіліп келеді және әлемдегі киноиндустриядағы ең беделді халықаралық маңызы бар шаралардың бірі болып саналады. Қытайдың Шанхай қаласында өткен 26-ші Шанхай кинофестивалінің конкурстық бағдарламасына қазақстандық режиссер Малика Мұхамеджанның «Қарлығаш» фильмі де қатысты. Картинаның алғашқы көрсетілімі дәл Шанхайдағы фестивальде өткені мен үшін өте маңызды болды. Мен өте қуаныштымын, дейді режиссер. Прошлым году я была с коротким метром, и это был мой невероятный опыт. Мен Қытайдың Шанхай қаласына Шанхай кинофестиваліне ғашық болдым десе болады. Былтыр осында қысқа метражды фильмнен келгенде, келесі картинаның алғашқы көрсетілімін осында өткізсем деп ойладым. Менің ойымша, менің қысқа метражды киномды көрген адам менің толық картинамды көргенде қалай бағалайтынын көргім келді. Бұл жолы әрине өте қызықты болды, өйткені бұл менің дебютті толық метражды фильмім. Ондағы көрермендер жақсы қабылдады. Оларға алғысым шексіз. Осында кино саласына жұмыс істейтін көптеген адамдармен таныстым. Олармен бірден тіл табысып жатырмыз.
өйткені бізді кино байланыстырады. Алдағы уақытта тағы да осы фестивальге келемін деген үміттемін.